саламатсыз ба? КСРО тарихы пәні бойынша дәріс тақырыбы 1917-1920 жылдардағы кеңес дәуірінің басталуы. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, осы слайдта КСРО территориясы көрсетілген. Назар аударыңыз. Осы картаны қарап, мне Ресей Совет Федеративтік Социалистік Республикасы, Қазақстан СССР, Түркмен СССР, басқа мемлекеттер көрсетілген. Назар аударыңыз. 1917-20 жылдардағы кеңес дәуірінің басталуы, қандай оқиғалар болғаны, алаш қозғалысы, 300 социалистік партиясы қызмет жасаған, азамат соғысы жылдары, әскери коммунизм жылдары саясат жүргізілген, кеңес үкіметінің орнауы, жаңа экономикалық саясат, жер-су реформасын жүргізген. Құрметті студенттер, осы слайдта Владимир Ильич Ленин сөз сөйлеген, сол суретте көрсетілген. Назар аударыңыз. КСРО тарихының тарихнамасына тоқталсақ, академик Манаш Кабашевич Козыбаевтың еңбектерінде «Қазақстанның рубежі веков. Размышления и поиски» деген Ақпан буржуазиялық демократиялық революциясының уақытша үкімет қызметінің Қазақстан үшін жағымды нәтижелеріне назар аударылған. Қазақстан мен Орта Азия тарихшылары 1960-80 жылдары екі революция мен азамат соғысы тарихын зерттеуде елеулі табыстарға қол жеткізген. Бұл тұста ғалымдар Покровскийдің, Елеуовтың, Пахмурмандыдың, Григорьевтың, Елагиннің, Нұрпейісовтың, Зимановтың монографиялар жарық көрген. Соның Зимановтың монографиясы Владимир Ильич Ленин и Советская национальная государственность Казахстане. Және тағы басқа Қазақстан мен Орта Азия тарихшыларының ұжымдық еңбектерін атауға болады. Осы слайдта Джузеппе Буффа ғалымның кітабы «СССР от разрухи к мировой державе» деген. Және тағы басқа кітап КСРО мен ТМД елдерінің тарихы көрсетілген. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, Джузеппе Буффа итальян тарихшысы және журналист. 1976 жылы жарық көрген кітабы «История Советского Союза. Кеңес үкіметінің тарихы» деген. Осы кітап. Осы слайдта Джузеппе Буффа бейнесі көрсетілген және оның жазған кітабы. Назар аударыңыз. Уақытша үкімет халық күткен аграрлық мәселені шеше алмауы, езілген халықтарға өзін-өзі билеу немесе автономия алу мәселесін күн тәртібіне қоюға тырыспауы, жұмысшыларға 8 сағаттық жұмыс күнін енгізу сияқты көкесте мәселелерді шешпеу халық наразылығын одан әрі күшейтті. 1917 жылғы жазының соңы мен күзінің бас кезінде бүкіл Ресей жер-жерінде бұқараның уақытша үкіметке деген қарсылығы өсе түсті. Бұл кеңестерге большевиктердің ықпалының артуына жағдай жасалды. Енді бұл ұран бәр үкімет кеңестерге деген қарулы көтеріліске уақытша үкіметке құлатуға, пролетариат диктатурасын орнатуға бағытталған. 1917 жылдың 24 қазанда Петроградта қарулы көтеріліс басталды. 1917 жылы 25 қазанда әскери революциялық комитет уақытша үкіметтің билігін жойылғандығын жариялады. Осылайша Қазан төңкерісі жеңіске жетті. Қазан қарулы көтерілісінің Петроградқа жеңіске жетуі сондай-ақ Қазақстан мен іргелес Ташкент, Омбы,
Орынбор, Астрахань, тәрізді ірі қалаларда кенес үкіметін орнау Қазақстанды да биліктің кенестерін қолына өтуіне ықпал етті. Кенес үкіметін Қазақстанда орнауы Владимир Ильич Ленин бастаған большевиктердің халыққа бейбітшілік, жұмысшыларға завод пен фабрика, шаруаларға жер, ұлттар мен ұлыстарға теңдік пен бостандық беру жөніндегі уәдесі өзі септігін тигізді. 1917 жылғы соңы мен 1918 жылғы наурыз аралығында кеңес үкіметі Қазақстанда негізінен қалалар мен басқа да ірі халық тығыз орналасқан жерлерге орнады. Кеңес үкіметінің ұлттық саясатының негізгі принциптары маңызды екі құжатта көрсетілген. Бұл деген 1917 жылы 2 қарашада қабылданған Ресей халықтары құқықтарын декларациясы деген және 1917 жылы 20 қарашада жарияланған кеңес үкіметінің барлық Ресей және шығыс мұсылман еңбекшілеріне үндеуінде көрініс тапты. 1918 жылы қаңтарда кеңестердің бүкіл ресейлік 3-ші съезінде Владимир Ильич Ленин дайындаған еңбекшілермен қаналған халықтарының құқықтары декларациясы қабылданды. Құрметті студенттер, осы слайдта бұл декларациясының өзіні көрсетілген, назар аударыңыз. Декларацияда кеңестік Ресей Республикасы еркін ұлттар одағының негізіндегі кеңестік ұлттық республикалардың федерациясы түрінде құрылады деген болатын. 1918 жылы көктемде еліміздің шығысында Туркестан автономиялық кеңестік социалистік республикасы құрылды. 1918 жылы сәуірдің 20-сынан 1 мамырға дейін Ташкент қаласында өткен Туркестан өлкесі кеңестерінің 5-ші съезі іске асты. Қазіргі Қазақстанның оңтүстік аймағы, бұрынғы Сырдария және Жетісу облыстары Туркестан автономиясының құрамына кірді. Бірақ та 1918 жылы қаңтарында кеңестердің 3-ші бүкілресейлік съезі Ленин дайындаған еңбекшілер мен қаналушы халықтар құқықтарын декларациясында өзге ұлттардың өзіне өзінің билеу құқы жоққа шығарылды. Осылайша әуелі 1918 жылы 5-ші қаңтарында бүкілресейлік құрылтай жиналысы, одан кейін 5-ші ақпанда Ташкент кеңесі шешімімен Қоқан қаласы шабуылымен алынып, Туркестан автономиясы күшпен таратылды. Қазан төңкерісінің қабылдамады, сөйтіп кеңес үкіметін мойындамады, оны заңсыз орнына ған үкімет деп есептеген, сондықтан алаш зиялылары ұлттық мемлекет құру үшін күрес жүргізді. Алаш қозғалысы 1917 жылы шілде айында Орынбор қаласында өткен бүкіл қазақтық 1-ші съезден алаш партиясы құрылды. Ал 1917 жылы желтоқсанда алаш орда атты үкімет құрылды. Міне, осы екі оқиғаны біріктіріп алаш қозғалысы деп атаймыз. Алаш партиясын құрылғаннан жарилаған соң алаш қайраткерлері партиясын бағдарламасын жасап, оны партияның органы Қазақ газетінде жариялады. Алаш қайраткерлер Ресей үкімет басына буржуазия емес, жұмысшы таубы, коммунистер басқарған келді де, алаш қайраткерлерін бұл үміті ақталмады. Бағдарламаның басқа бағыттарында білім, жер және тағы басқа мәселелер көрініс тапты. Қазақстанда ана тілінде ақысыз білім беретін орта мектептер, университеттер болатыны, жер жеке меншікке берілмейтіні айтылды. Алаш партиясы жарғысы, мүшелері, орталық және жергілікті органдары, баспа органдары бар әдеттегі саяси партия болды. Алихан Бөкейханов алаш үкіметінің төрағасына сайланды. Құрметті студенттер, осы слайдта алаш партиясының өкілдері көрсетілген.
Алаш партиясының төрағасы Алихан Бөкейханов және Ахмет Байтурсынов, Мұржакеп Дулатов бейнелері көрсетілген. Назар аударыңыз. Алаш партиясы мен Алаш Орда үкіметін басшы қайраткерлері Алихан Бөкейханов, Ахмет Байтурсынов, Мұржакеп Дулатов және тағы басқалары Алаш партиясы орнаған соң ұзамай Қазақстан азамат соғысы жағдайында болғандықтан саяси әлеуметтік экономикалық салада ауыз толтырып айтарлықтай шараларды жүзеге асыра алмады. Азамат соғысы жылдарында Алаш Орда үкіметі өзінің қарулы күшімен ақтарды қолдап кеңес үкіметіне қарсы күреседі. Бұл жағдай кеңес үкіметінің Алаш қозғалысына қарсы әрекет жасауына әкеп соқты. Келесі осы слайдта көрсетілген 300 социалистік партиясы. Кеңес үкіметі коммунистік идеология, қазақ халқының болашағы туралы мәселе қазақ интеллигенциясы екі топқа бөлінді. Коммунистік идеология қарама-қайшы бағыт ұстанған Алаш қозғалысынан маңына топтасты. Кеңес үкіметін коммунистік идеологияны жақтаушылар 300 социалистік партияны маңына топтасты. Партияның басшысы Айтпенов, оның орынбасы Көлбай Тогусов болды. Партия өз бағдарламасын жариялады. Бағдарламада қазақ халқы өзін автономиялық мемлекетін құрып Түркістан Федерациясының құрамына кіреді де, ол Ресейдің қарамағында болады. Осындай жолмен қазақ халқының тәуелсіздікке қол жетеді деп есептеді. Азамат соғысы нәтижелері мен салдары. 1917 жылы қазан айында болған төңкеріс кезінде үкімет билігінен айырылған буржуазия мұнымен ымыраласқасы келмеді. Бұл тап өз қарулы үшін жасақтап кеңес үкіметіне қарсы күреседі. Буржуазияның қарулы күші ақ гвардияшылар деп аталды. Коммунистер бастаған жұмысшы тобы қызыл армия бөлімдері арқылы ақ гвардияшыларға қарсы күресті. Сөйтіп бір елдің ішіндегі азаматтардың соғысы басталды. Жетісу, Орал, Ақмола, Семей областындарында ақтар кеңес үкіметін құлатып, буржуазиялық үкіметтер орнатты. Шет елдер интервенциясы, Чехословакия корпусының бөлігі ақ гвардияшылар күш алуына көмектесті. 1918 жылы жазда Жетісу облысының Азғантай жері мен Сырдария облысында ғана кеңес үкіметі сақталып қалды. 1920 жылы Жетісудағы азамат соғысын агвардияшылар фронты талқандалып, азамат соғысы аяқталды. Азамат соғысы кезінде елдің барлық экономикалық ресурсының соғыс мүддесіне жұмылдырып, соғысып жатқан қызыл армияны азық түлік, киім-кешек, қару-жарақпен қамтамасыз қажет болды. Осы мақсатпен кеңес үкіметі әскери коммунизм саясаты және соғыс коммунизм саясаты ету деп аталатын шараларды жүзеге асырды. 1918-1920 жылдарда соғыс коммунизм саясаты жүргізілді. Еңбек міндетін енгізді. Еңбек жасындағы барлық адам еңбек етуге міндетті болды. Көлік міндетін енгізді. Көлігі барлар әскердің және өнеркәсіп орындарының отынын жүгін тасуға міндетті болды. Еркін саудаға шек қойылды. Азық түлік адамдардың таптың белгісіне қарай бөлінді. Натуралдық айырбас енгізілді. Бұл атау коммунизм принциптерін күшпен енгізу деген мағына береді. Соғыс коммунизм ұзақ уақыт жүргізуге болмайтын еді. Азамат соғысы аяқталғасын бұл саясат өзгерттірілді. Қазақстанда кеңес үкіметінің орнауы 1920 жылы көктемінде, Қазақстанда азамат соғысы аяқталған соң ақ гвардияшылар құлатқан кеңес үкіметін қайта құру басталды. 1919 жылы шілде айында
РСФСР-дің халық комиссарлар кенесі, Қазақ өлкесін басқаратын революциялық комитет Қазревком құру туралы шешім қабылдады. Бұл республика РСФСР-дің құрамында болды да. Қазақстан автономия СССР. 20-шы жылы қазан айында болған Қазақстан кенестерінің құрылтай жиналысы орталық атқару комитетінің құрып, оны төрағасына Сеткерей Мендешевті сайлады. 1925 жылы Қазақстанның екінші астанасы Ақмешет қаласында болған Қазақстан кенестерінің 5-ші съезі Қазақстанның жаңа астанасын Қызылорда деп өзгертіп, қазақтардың тарихи атын қалпына келтірді. Осы кезден Қазақстандағы кеңес мемлекеті Қазақ АССР болып аталды. 1936 жылы Қазақстан одақтас республика болып құрылып, КСРО-ның тікелей құрамына енді. Соғыс коммунизм саясаты азамат соғысы кезінде армияның қажеттілігін қамтамасыз ету мақсатын шешкенмен өнім өндірушілердің экономикалық ынтықтығын жойып жіберді. Сондықтан кеңес үкіметі бұл саясатты азамат соғысы аяқталмастан жаңа экономикалық саясатпен алмастырды. Жаңа экономикалық саясат бойынша азық-түлік салғыртын азық-түлік салығымен алмастырды. Құрметті студенттер, осы слайдта жаңа экономикалық саясат сипаты мен қайшылықтары көрсетілген. Назар аударыңыз. Еркін сауда енгізілді. Өнім өндіруші өндірген өнімнің өз қажетінен артылғаннан базарға шығарып сатып пайда табуға мүмкіндік алды. Бұл кеңес одағына социализмге қауіпті көрініс деп, жаңа экономикалық саясатты солай ойлады. Сондықтан кеңес үкіметі ұзамай жаңа экономикалық саясатын ары қарай өрістеуіне тыйым салып, экономиканы бір орталықтан жоспарлы түрде басқаратын қатал жүйені енгізді. Құрметті студенттер, жер-су реформасы. 1921 жылы Қазақ автономиялық СССР-нің орталық атқару комитеті жерді мемлекеттік қор деп жариялады. Бұл шешім бойынша жерді өз бетімен меншіктеуге, сатуға, сатып алуға тыйым салды. Дегенмен бұл шара қазақтардың жер саласындағы теңсіздігін жоя алмады. Құрметті студенттер, осы слайдта жер-су реформаларға сипаттама берілген. Назар аударыңыз. 1921 жылы Қазақстан орталық атқару комитеті қоныс аудару басқармасының қарамағындағы игерілмеген жерлер, мен помещиктер мен кулактардың жерлері, нормалардан артық жерлерді қазақтарға қайтарып беру туралы декрет қабылдады. Жер-су мәселесін түпкілікті шешу үшін 1921 жылы Жетісу Сырдария облыстарында жер-су реформасы жүрілді. Реформаны жүргізу үшін жергілікті жерлерде қосшы одағы құрылды. Жер-су реформасы 1922 жылы аяқталып, тек Жетісуда қазақтар 134 мың десятина жер алды. Құрметті студенттер, назар аударыңыз, 1922 жылы 30-шы желтоқсанда Мәскеуде өткен кеңестердің бүкіл одақтық съезі Кеңес Социалистік Республикалар одағы құрылған жариялады. Лениннің талабы бойынша КСРО елдері өзара тең құқылы мемлекеттердің федерациялық одағы деп мойындалды. Бастапқы кезде КСРО-ның құрамына РКФСР, Украина, Белоруссия және Закавказия Федерация біріккен еді. Оның құрамына одақтас республика ретінде өзбек және түркмен, тажик, 1936 жылы қазақ және қырғыз республикалар қосылып, КСРО
Куб ұлтты республикалары елдің федерациялық бірлігіне айналды. 1924 жылы КСРУ-ның конституциясы бекітілді. Құрметті студенттер, осы слайдта бекіту сұрақтары. Бұл бекіту сұрақтары силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс сабағының ұсынылатын әдебиеттер тізімі. Назарларыңызды аударып, бүгінгі дәріс аяқталды. Сау болыңыз.